Көңіл толады. Толады. Көңілден шығады, иә. Көңілден иә шықты. Мен үшін шығады. Тоқаевтың сайланғаны дұрыс, менің ойымша. Мен де қолдаймын соны. Болған. Президентке ғана дауысты жаңағыдай лайық адам деп таныды. Халқымыз. Көңілден шығады. Иә. Yeah. Бүкіл айтқан сөздерін іске асыру керек. Халыққа уәделерін бәрін. Президент халық үшін осы халықтың жағдайын жақсартып, халықтың ұсыныстарын іске асыру керек деп ойлаймын. Барлық жағынан, экономика жағынан, әлеуметтік жағынан, біздің жастарға жұмыс жағынан, өте көп жастар пәтерсіз жүр, иә, квартираларда жүр, солардың сұрақтарын шеше, сол біздің жетістігіміз болады деп ойлаймын. Қолынан келгенше бәрін істеп жатыр, енді өзіміз көріп отырмыз. Енді будем надеяться на все хорошее, что у нас будет благополучная страна. Вот, жастар жасасын, тағы не айтам. Жақсарту керек өмірлерін, әзіргі жастардың. Мысалға, қазіргі жастардың барлығысы кредит алса, 25 жастағы кісі 25 жыл төлейтін болса 50 жас. Ол көп уақыт. Күннен күнге баға өсіп жатыр. Былтыр сатып алынатын пәтерлердің саны 20 миллион болса, биылғы күні сол пәтерлер 40 миллионға. 40 миллион деген өміріңнің ақырына шейін төлей алмайтын ақша деп ойлаймын өзім. Халыққа жақсы істеу керек. Айлық көтерсін, пенсия көтерсін, балаларға, школға жақсылық істесін. Үйлері жоқтарға үй етсін, берсін. Бүкіл жақсылықты өзін істесе, жақсы президент болады. Адал қызмет ету керек. Болды. Самый главный адал. Адал болу керек. Барлығын жасау керек, істеу керек. Мысалы, барлығы дегенде? Мысалы дегенде, мына қазір не көп қой жол жүргенде. Автобусға, автобустарды көбейтсін. Біз қыстың күні тоңып, дірілдеп тұрамыз далада. Сыймаймыз автобусқа. Көбейтсін автобустарды. Халықтың қамын ойлау керек қой басты. Халықты ойлау керек, қатты ойлау керек халықты. Олардың жағдайын ойлау керек. Балалар жүр, үйсіз күйсіз жүрген. Неше түрлі жағдай болып жатыр. Енді президент барынша оның алдында айтып кеткен сайлау алды бағдарламасын толығымен орында көрген. 100%, 200%. Халыққа жақсылық істесін, халықтың ақшасын көтерсін, зейнетақысын көтерсін, мектепке оқушыларға мектеп салынсын. Мектептер жоқ қой, например. Сол. Енді елді қамын ойласын, еліміз, халқымыз көтеріліп, халқымыздың жағдайы жақсы болсын. Президент халықтың жағдайын жасау керек бірінші. Мысалы, қандай жағдай? Енді экономика, мысалы, қазір бәрі қымбаттап жатыр. Заттың бәрі қымбат, мысалы, айлық шамалы деген сияқты. Или айлық көтеру керек, или заттардың несін түсіру керек бағасын. Бәрін ауыстыру керек қой, бәрін реформа жасау керек қой. Бұрынғы жаңа Қазақстан деп жатыр ғой, сол жаңа Қазақстан болу керек сияқты ғой, бәрін ауыстырып. Рыба с головой деген сияқты, бастан баста бәрін ауыстыру керек қой, президенттің қасындағы адамдардан бастап. Сонда бәрі ауысады деп ойлаймын. Мен ең бірінші осы көп балалы аналарға, отбасыларына пәтер берер едім, жастарға жұмыс орындарын ашар едім. Жастарға жеңілдік. Қай жағынан? Жұмыс жағынан и пәтер жағынан. Себебі жастардың көбісі жұмыссыз. Мен айтпаймын, мынау министерствода тағы бар басқа жердегі кісілердің орынды жастарға беру керек деп ойлаймын. Көп балаларға көмектесер едім. Жетім балаларға. Жалақын көбейтсін, кәдімгі сол. Общым, бәрі қымбаттап баратыр ғой, соны арзандатсын, главный. Соны айтамын.